Иңізгі яқшылық балы қараушылар. Эфирді Қарашай Шіркеш телерадио компаниядың Ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Береміз соңғы хабарларды. Донбайда терроршылыққа, экстремизмге қарсы шығуға басылған форум озды. Сочи қаласында «Саулай Россия 2020» деп аталған журналистер ені болды. Өкіметтік программа қалыбында республикамызда неше бір мәдениет үйлеріні ремонт етіледі. Қарашай Шіркеш республикасында терроршылыққа, экстремизмге қарсы шығу бойынша форум озды. Икон мәне социалық сетілерді әрекетлеуге еттілер. Не десе, ясиялыққа ноғай заманларын интернетті озғарады. Республикада терроршылықты, экстремизмді профилактикалау бойынша дайымда құлықлар жүргізілінеді. Бұл форумда муниципал құлықшылары, түрлі оқу отанлардың яс яуқасы ортақшылық еттілер. Икон С интернет майданына етілінді. Терроршылар бүгін интернетті билеп, өз сыдыраларына яңы адемлерді тартадылар. Мы разбирали определенные статьи Уголовного кодекса, кодекса об административных правонарушениях, федеральные законы, которые касаются этой тематики, правоприменительную практику, да, насколько чисты, насколько чиста у нас статистика тех или иных случаев и на что непосредственно нужно обращать особое внимание. Вторая лекция, которая вот будет после официального торжественного открытия, будет посвящена непосредственно профилактическим мероприятиям. Мы будем разбирать то, что уже проходило, почему это плохо или почему это хорошо, некоторые форматы, какие форматы находят наибольший отклик среди молодежи. Сондай болып, амаламада өз сөзін дын құлықшыларды айттылар. Өз сөзлерінде олар терроризм қалай туғаны, терроршылық организациялар ясадемлерді өзлеріне қалай тартатағанлары, емсолзатқа қалай қарсы тұрма керегі ақында айттылар. Форумның қалабында профилактикалау оқуларда оздылар. Оны қыралымыздың түрлі регионларынан келген экспертлер озғардылар. Нами был проанализирован весь пласт того, что происходит в социальных сетях. Были определены порядка, наверное, 30 направлений деструктивных течений, в которые так или иначе вовлекаются молодежь. Ну и уже из этих направлений нами были определены 5 основных – это те, на которые необходимо больше всего уделять внимание на сегодняшний день. Это те направления, из-за которых дети могут либо совершить какие-то негативные действия в отношении либо себя, либо в отношении окружающих. Форумның қалабында алынған білімлер экстремизмге қарсы шығу бойынша өз пайдасын тидірейік. Өкіметімізде бұл мәселеге дайымда икон ес беріледі. Мұндай профилактикалау елғыслар келекті терроризммен байланыслы сорауларды арадан аста ақырын тайдырып барайық. Рабиат Кокова, Аслан Герюгов, соңғы хабарлар. Сочи қаласында «Саулай Россия 2020» деп аталған журналистлер форумы озды. Толы хабар бізім алдыда сюжетті. Форумның құлығында қыралымыздың федералық регионлар, ерлі баспа, көрсету амалардың башылары, ұста журналистлер, экспертлер қатынастылар. Бізім республикадан бұл форумда мүлеттілерді шығатан газетлердің башылары болып келділер. Олардың санында Ноғай Дауысы газетінің бас редактор-директоры Алтынай Атуова. Бұйылғы форум ол 24-ші форум еді. Саулай Россия деп аты сол қалған 24 көре Сочиді жиыладылар мүне Саулай Россияның журналистлері. Ел сайын олар келеділер, әнесі жиылса, орысша айтқанда опыт, опыт, өзлерін құлықлары мүн. Кімде қайды құлық бар, қайды құлықты кім қайтып бардырады, қайды құлықта манелизатлар барды, сөйтіп бөлісседілер бір-бірімен. Танысадылар. Мне везде млет редакторлар барган наилда, абаза редактор, Шіркеш редактор, а наилларда Қарашай редактор, ну наилларда болмады, коронавируска себеп ондай көп катнасушылар болған жок, но озган йылларда делегациямыз икон еді, басқа яқлардан да икон делегациялар келетін еді. Өзіміздің газетімізді, өзіміздің тілімізді, өзіміздің міне нәдей халық бар, халықта міне нәдей газеталар бар, нәдей баспа амалламалар бар деп
көрсетеміз. Елоғысылар боладылар. Елоғысылардың арасында көп манелі затылар өзімізге, біз керек құлыққа керек затыларды тыңлаймыз, аламыз. Өзімізді қайды яңылықлар бар болса, оларды айтамыз, бөлісеміз басқаларымен. Ел сайын Озатаун форумда еңді егі журналистерге барғылар берледілер. Журналистикадың ұсталары. Россиядың журналистер союзының башысы Владимир Соловьев, оның секретарлері Владимир Касютин, Роман Серебряный, ВГТРК-дың башысының орынбасары Сабитов түрлі ұсталық классларды көрсеттілер, төгірік столларда қатынастылар, сұлыпларымен бөлістілер. Биылғы форум өкінішке бас темасы со коронавирус еді. Бас темасы коронавирус и, мне орысша айтқанда, красной нитью өне со тема Озатаун еді. Неге десең, мне сөйлеу заманда біз басқаша құлығымыз басқаша болады, басқаша түзбеу керек біз құлықларымызды. Сол сұрауға мне басқа елғысылар бағысланған еді. Сол елғысыларда мне айтқанда онлайн құлық. Онлайн құлыққа әне соны үйренгіміз біз. Өкінішке мені заманымыз соны түйтіп келеді, онлайн құлық өтпей керек біз. Мені өзіңіз көресіз, амаламаларда аз, әдемлермен айқасуларда аз. Көп зат әне сонды онлайн. Дәжі мені сөйлі подписной компания басланған бізде барады. Әне со подпискатты біз онлайн мен өтпей керек біз. Әне со затларды бізді үйреттілер қайтып өтпей керегін. Басқалар етеділер, барады оларды. Міне, неге десең, міне, язылықта бірінші подписная компания, болды подписная компания. Онда олар онлайн құлық еткендер. Бізде со затларды қайтып өтпей керегін өзімізге алдық. Көп әдемлер айтылған еді программада келмеге керекілер деп. Өкінішке мені коронавирустан қорқып, көп әдемлер кемеділер. Мені яслар икон әдемлер, 65-тен йоғар болған әдемлер, кейген екілер Москвадан, белгілі журналистлер кемеге керек еділер, кейген екілер. Но яс журналистлер көп еділер, телевизионны журналистлер де көп еді. Мені сізің канал, екінші канал, Россияның екінші каналын журналистлері көп. Олар бізімен айқасып, мені телевизионның құлықшыларда да көп мәнелі елоғысылар болған. Союз журналистын Россиян салой басшылығы болған олар, мені Соловьев Владимир Геннадьевич, олар бізмен әрбір делегация мен елоғыс озғарып, бізім құлығымызды сорап, бізді қайды амалама баспа амаламалар шығады, оларды қарап, тергеп, мінерін девет-ексіз бізге әне сонда затпар айтып, бек манелі елоғыслар озды. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Сөлі болса, ертеңгі күнәлі ақында қысқа білдіру. Бұн Қазан айының 12-сінде Қарашай Шеркеш Республикасында шуақ күн. Шеркес қаласында кеше 12-18 градус, күндіз 23-25-ке дейін еллі болы. Ноғай районында кеше 13-19 градус, күндіз 23-26-ға дейін еллі аяқ. Приехали! Шубы от Снежки в Черкесске в Центре развития предпринимательства с 10 по 13 октября. Рассрочка на 3 года без первого взноса и меховой жилет гарантированно в подарок. Ой, да с такими условиями я сама побежала! Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Коронавирус пен ауру вақытында бәрі оқу отанларды білім беру амалланарын басқаша қолынма тесілі болдылар. Сөретлеу мектебінің директоры Юрий Баубекович Карасов сосы вақытта қайтып коллектив құлығы әтеті анақында хабарлайды. Қараңыз бізім сөжетті. Юрий Баубекович, мен яңы оқу ел басланды. Сізің баларыңыз сөлі мені мектепке келеділер. Аманда мені 1-2-3 ай дистанционнада құлық еттіңіз. Мені қайдай ұсталық алдыңыз, мені балаларман ара, мені көзбен көзге көріспей, тек видеоман дерсілер беріп. Не затқа үйретті,
ем керек пе ондай зат. Я да мына біздің балалар мына олармен айқаспа керек, юқ айқаспа керек. Сен көп йылдардан бербетін сондай ұсталық алып келген адам, мына бүгінгі күндер саған не затты көрсетеділер? Қайтып айтпайына қиынлық келді бізге. Көтірімізге біздің мектептер, көтірісті студенттер, көтірісті көшеді соға. Болатанты еп таппа керек. Еп сол дистанционный дейді. Сөйле бір әруіне компьютер, смартфон, телефон көтір жатпан, сонман не табадылар. Пайдаланады. Еп табадылар. И бізде соға қарап, қайтып таслақ болсын балаларды. Басында таслақ қолымыздан болын, бек қиын болады бізге. Бізім профессиямыз сондай. Қолман көрсіпе керек, қолман өтпе керек. Ну, зат болса да шалыстық, сау басынар менің құлықшыларым көтерісі де ялғыст бұттан ау, бір-біріне сорайсын, сіз қайтып әтесіз. Сөйтіп бір-бірімізден опыт алып, бір-бірімізден солып алып, сөйтіп бізде неттік. Сөйлетті таға да бір шей айтадылар, болақ сон дейді. Соға да енді біраз әзірміз. Әзір дегеніміз қай дейді, бізде солып бар, солыппан әтекті көремен мен. Деп қарасаң, балаларға қиын болады. Біздің ісіміз сон дейді, көрсіпе керек. Қайтып айтақсын, оны деп қолыман қасында тұрып еттір алмайсын. Сонын арқасында тұрып, деп икон, телефон, смартфон мәлетпейбе қиын болады. Мұнан күнілерді ноғай тілімен кәршеккен әлімлер, оқытушылар, студентлер үшін екі әлімет кереклі кітап шықты. Умар Алиев атлы Қарашай Шеркеш Өкмет университетінің кітап баспасында филология әлімлерінің кандидаты Фарида Атакаевадың ноғай тіл морфологияда баталған икон әлімі қолығы дүния көрді. Фарида Атакаева өзінің икон разылығын университеттің ректоры Таусултан Узденовқа белгідіреді. Недесі ол кітапты шығару үшін ақша шықтажын өзіне алған. Екінші кітап Қарашай Шеркеш гуманитарлық тергеулер институтында шыққан. Бұл үлімі монография ноғай тілдің синтаксисі деп аталады. Оның авторы филология үлімлерінің кандидаты Мұрзият Бирабасова. Россия Федерациядың 2003-2020 еларда маданият ем туризмді өрлендіру өкіметтілік программадың қалбында республикадың бірнеші маданият үйлеріні ремонтлар етледі. Бізім алдыда сюжет корреспондент Алимат Матакаевадықы. Икунха қауының орталығында орнасқан маданият үйі 60-шы елларда салынған. Көп елардан бері бұ маданият отаны яңырту ісілерді талаплайтан еді. Меканың төвесі дергелерінен алып, үші де бар затта капиталық ремонт құлықларда керексіне тағаны баленші еллар болады. Маданият деген тұспарлы мүллет проектін қалывында неше бір айдың бойында ауыл маданият үйінде икон құру құлықлар бардырладылар. Дек көп құлық етілген мында. Сөйле ағашпан басын көтергендер, найымада телетін кеме керек. Көресіз міне, ішіде, тысыда уже штукатурка барады. Яңгелға кілмей керек бізде бөлінамыз қайым. Шыбек шалсалдар, бригадаларымен адамар келіп-келіп құлық өтелер. Ісілер, бажарылсалар, маданият үйі танымастай болып түрленік. Іргелері яңыртыляқылар, төвесі яңвастан ярасықыл болып көтерлік. Меканның ішіне ремонттан соң яңы мүлікте кіргізділік. Балалар сияқа варяқты олар, Аллах айтса көтіратымызда ішінде болақ мында. Со 300 орын бар, со орын маңғалақ. Но көттір затта яң болақ мында, сағой затта яң болақ, Аллах айтса. Отырышылар да, сақына да, сағой полымыз да, іргелеріміз де, тысынан да ярасып болма керек. Клуб бек шалысадылар, бригадаларман адамар шықпайлар мыннан, күн сайында келеділер. Құлығымыз барады. Өзіміз на орнымызды біреқада ойтықымыз кемей, на орнында қалақ үшін разы болғамыз на ремонтқа. Есе шетке кеткен болса, бұлайда көп болақты өйді. Ауылдың ортасына тұрса, ярасық деп білемен. Сақлайсыз құлығы? Сақлаймыз. Аллах айтса, яңылға керек бормыз. Россия Федерациясының 2013-2020 елларда маданият ем туризмді өрлендіру өкметілік программасының қалывында республикамызда неше бір маданият үйлеріне ремонт етілінеді. Икон халқауының маданият үйінде баратаған құлықлар балаларға көре елдің соңына дейін бажарылмаға қарарланадылар. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соңғы хабарлар.
Сонымен бағалы қараушылар, хабарлар бөлігі өз қолуғын бітіреді. Алдыда бізім эфирді қарама боласыз.